кара сөздерін оқуға мектеп ұстаздары Нұрланұлы Орынбасар, Абдраманова Айсара және мектеп оқушысы Үсен Балқадишаны ортаға шақырамыз. Абай Құнанбайұлы 29-шы қара сөзі. Қазақтың мақалдарының көбісінің іске татырлығы да бар. Іске татымақ түгілі не құдайшылыққа, не адамшылыққа жарамайтығыны да бар. Әуелі жарлы болсан, арлы болма дейді. Ардан кеткеннен соң тірі болып жүргенің құрсын. Егер онысы жалға жүргеніңде жаныңды қинап, адал еңбекпенен мал тап деген сөз болса, ол ар кететұғын іс емес. Тыныш жатып, көзін сатып, біреуден тіленбей, жанын қарманып, адал еңбекпенен мал іздемек, ол арлы адамның ісі. Қалауын тапсаң қар жанар, сұрауын тапсаң адам баласының бермейтіні жоқ деген. Құдай ұрып тұрған сөз осы. Қалауын табамын, сұрауын табамын деп, қорлықпенен өмір өткізгенше, малды не жерден сұрау керек, не аққан терден сұрау керек қой. Атың шықпаса, жер өрте дейді. Жер өртеп шығарған атыңның несі мұрат? 100 күн атам болғанша бір күн бура бол дейді. Тәңірге жазып, мінбей түспей арып, шөңмендеп, диянақпен болған бір күн буралы неге жарайды дейсің? Алтын көрсе періште жолдан таяр дейді. Періштеден садақа кеткірай. Періште алтынды не қылсын? Өзінің көрсе қызар сұмдығымен қостағалы айтқаны. Ата-анадан мал тәтті, алтын дейден жан тәтті дейді. Ата-анасынан мал тәтті көрінетұғын, ант ұрғанның тәтті дерлік не жаны бар? Ата-анасын малға сатқаннан соң Құдайға дұшпандық іс емес пе? Осындай білместікпен айтылатын сөздерден бек сақ болу керек.